Қытайдың қаржы орталығы Шанхайды қою түтін жайлады. Бүгін мұнда ауаның ластану деңгейі рекордтық көрсеткішке жетіп отыр. Салдарынан аймақтағы әуе қатынасы тоқтап, көліктердің жүруі қиындаған. Кейбір жерлерде 50 метр қашықтыққа көз жеткізу мүмкін емес. Ал тұрғындар жаппай бетперде сатып алуда. Дәл осындай жағдай елдің солтүстік шығысындағы Харбин қаласында да қалыптасты. Жергілікті билік жұртқа аса қажет болмаса, далаға шықпауды, қоғамдық көлікті пайдалануды және отшашуларды қолданбауды ескерткен. Жағдайдың ушығуына желсіз ауа райы себепші, дейді мамандар.